Бүгінгі кейіпкер хабарының кезекті саны жасар ресурстық орталығы мемлекеттік мекемесінің басшысы Мәнсия Мұхтарғызы Исекеева. Мәнсия Мұхтарғызы 1997 жылы Зеренді ауданы Жамбыл ауылында дүниеге келген. Туған ауылындағы мектепте 7-ші сыныпқа дейін оқып, Көкшетаудағы дарынды балаларға арналған нөмірі 3-ші мамандандырылған мектеп-интернатта білім алады. 2014 жылы оқу орнын жақсы аяқтап, Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің филология факультетіне оқуға түседі. Кейін магистратурада білім алады. Бүгінгі кейіпкеріміздің алғашқы еңбек жолы мектеп қабырғасынан-ақ басталған. Мектепте де осы жасылан балалар мен жасөспірімдер ұйымының қатарында болдым. Содан кейін университетке түскесін Жас Отан жастар қанатында біраз жұмыстар атқардық. Сол жұмыстардың арқасында 2-ші курстан бастап жұмысқа орналастым. Ресми түрде Қазақстан Innovations қоғамдық қорында 2014 жылдан 2016 жылдан 2018 жылға дейін еңбек атқарған болатын. Және 2018 жылдың қаңтар айының 27-сінен бастап Жасылан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымы Ақмола облысы бойынша қоғамдық бірлестігінің төрайымы қызметіне тағайындалдым. Сол жерде 3 жылдан астам еңбек еттім. Мәнсия Исекеева 2021 жылдың сәуір айында жастар ресурстық орталығы мемлекеттік мекемесіне басшылық қызметке тағайындалады. Орталықта 22 қызметкер еңбек етеді. Одан қалды облыстың әр ауданы мен қаласында жастар ресурстық орталығының бөлімдері жұмыс істейді. Бүгінде облыс орталығындағы мемлекеттік мекеме 16 аудан мен 3 қаладағы белсенді жастардың жұмысын үйлестіріп, оларға бағыт-бағдар беруде. Жастар саясатында жүрген еңбегін жемісі деп білем. Себебі осында енді үлкен штат, жалпы облыс бойынша жастар саны да өте көп, жұмыс ауқымы өте кең, сондықтан облыс басшылығына және жүктелген міндеттерді атқаруға дайын екенімді көргендігіне енді бір жағынан қуаныштымын, себебі бұндай үлкен міндет жүктелді. Ол уақытқа дейін де бізде атқарылған өте көп жұмыстар бар. Әлі күнге дейін біз қазіргі уақытта жастарға психологиялық консультативтік кеңестер өткіземіз. Және де балалар мен жасөспірімдер арасындағы интернет кибербуллингтің алдын алу деген әртүрлі шараларды да орындап жатырмыз. Міне кеше бүгін ғана біз жастар арасында әлеуметтік сұхбат жүргізген болатынбыз, соның бүгін аналитикалық есебін дайындап жібердік. Және де қазіргі уақытта енді жастарға мотивация беру мақсатында әртүрлі іс-шаралар өткізудеміз. Ол спорттық болсын, шығармашылық, әртүрлі бағыттағы іс-шаралар. Және де былтырғы жылы жақсы әлеуметтік бейнебаяндарды түсірдік өзіміздің осы жастар ресурстық орталығының негізінде жақсы сондай роликтер түсіріп, оны аудандар бойынша таратылды және қалалық осындай үлкен LED экрандарда оның көрсетілімдері болды. Жалпы жастарға қазіргі уақытта ең бірінші салауатты өмір салтын ұстануды, денсаулығын күтуді және де көбінде осы шығармашылық жақпен айналысып, осы уақытын тиімді пайдаланғанды ұсынамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз әріптестерінің арасында да сыйлы, абыройлы. Бір ұжымда өзара түсіністік, ауызбіршілік болса, береке мен еңбектің нәтижесі де оң болмақ. Я являюсь руководителем отдела по работе с Мен жастармен жұмыс істейтін орталықтың жетекшісімін. Біздің жұмысымыз жастар ұйымдары және волонтерлық жұмысы дамыту болып табылады. Тек Көкшетау қаласы бойынша ғана емес, облыстың аудандарымен тығыз қарым-қатынаста еңбек етудеміз. Біздің орталықтың жетекшісі Мәнсия Мұхтарқызы Исекеева. Біз екеуміз бұрыннан таныспыз, бұған дейін де бірге еңбек еткен болатынбыз. Жастар үшін түрлі бағыттарда көптеген жобаларды әзірлейміз. Жас отбасылардың арасында түрлі байқаулар, жастар мен студенттер арасында түрлі кештер, кездесулер өткіземіз. Әрбір жоғары оқу орны мен колледждерде жастармен жұмыс істейтін маман бар. Мәнсия Мұхтарқызы туралы айтар болсам, ол өз ісіне өте жауапты, үнемі қол ұшын беруге дайын, жағдайды түсінетін, ақыл кеңесін айтатын жақсы басшы. Ол кісіге табыс тілеймін. Мәнсия Мұхтарқызы, я знаю еще с 2018 года.
Мансия Мұхтарқызын мен 2018 жылдардан бері танеман. Атбасар аудандағы білім бөлімде еңбек етіп жүргенде ол жас ұлан жастар мен жасөспірімдер ұйымының жетекшісі болатын. Бірігіп бірқатар іс-шаралар атқардық. Ол ашық жарқын, үнемі көңілді жүрет. Жанындағы адамдардың барлығы да көңілді жайдар адамдар. Жастар ресурстық орталығына осындай бастамашыл жанның келгені бізді қуантты. Осы уақыт аралығында біз бірнеше кең көлемді шараларды ұйымдастырдық. Оның бастамалары жастарға бағытталған өте көптеген жақсы идеялардың авторы. Мансия Мұхтарқызы басшылыққа келген бір жылдың ішінде орталықта біршама жұмыстар атқарылды. Ол студенттермен кездесу, түрлі форматтағы басқосалар мен сан алуан тақырыптағы пікірталастар, тағы басқалары. Өңірлік жобалық кеңсемен бірлесіп атқарған іс-шараларымыз да бар. Оның ішінде мысалға киелі жерлер бойынша жастар керуені деген осындай бір жоба өткізді. Өңірлік жобалық кеңсенің қызметкерлерімен бірлесіп. Одан кейін түрлі форматтағы өзіміздің жұмыс жоспары бойынша шараларымызда бірлесіп өтіп жатады. Семинар, тренингтер, жаңағы. Одан кейін түрлі форматтағы жастарға арналған шаралар, дебат, жаңағы брендинг форматындағы шараларда бірге қатысып жүреміз. Биылғы жылға да жұмыс жоспары бекітілді. Ол жерде де жаңағы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткен жоспарланған шараларымыз баршылық. Сол мына рухани Ақмола деген журналымыз шығады жыл сайын, жылына екі рет. Соның ішінде де жаңағы осы жастар ресурстық орталығының өткізілген жаңағы бірлесіп өткізген шараларымыз бар. В 2021 году я пришла в молодежный ресурсный центр Ахмолинской области. Мен 2021 жылы Ахмола облыстық жастар ресурстық орталығына жастар тәжірибесі бойынша келген едім. Содан бері Мансия Мұхтарқызын білемін. Ол өте жақсы басшы, жақсы ұйымдастырушы. Үнемі бізді жас мамандарды үйретіп, дұрыс бағыт-бағдар береді. Әлі де үйренеріміз көп деп білемін. Болашақта көптеген жоспарлар бар. Біртіндеп іске асыратын боламыз. Жастарды жұмыспен қамту бойынша да қазіргі уақытта мемлекеттік бағдарламалар бойынша түсіндірме жұмыстары, одан кейін бос жәрмеңкелер акциясын ұйымдастырамыз. Бұны қазір ақпан айына жоспарлап отырмыз. Осы жылы, былтырғы жылы бізде тәуелсіз керуені деген жақсы жоба өткізілген болатын. Бұл тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналып, біздің жас балалар, ішінде блогерлер бар, жастарымыз, белсенді жастар, волонтерлер, жастар ұйымдарының жетекшілері бірлесе осы тарихымызды зерттеп көру, жаңа гүлденген Түркістанды көріп, тарихты көздермен көрсін деген мақсатпен бір аптаға осындай экскурсиялық жоба, сонымен барып қайтқан болатынбыз. Сол жақта да біз өзіміздің атқарып жатқан жұмыстарымызбен бөлістік. Қазіргі уақытта не айналысып жатқанымызды ол жақтың жастарына тәжірибе алмасу болды бізде. Жастар ресурстық орталығының мамандары жасөспірімдердің де бүгінгі таңда өзекті деген мәселелерін назардан тыс қалдырмайды. Олардың назын тыңдап, оны шешудің жолдарын қарастырады. Сол балаларымызға әртүрлі біз тренингтер өткіземіз. Жастар арасында қазіргі уақытта, мысалы, телефон ойындарымен ойнайтын осы карантин уақытында көбіне үй жайында отырған балаларда телефонда ойын ойнау, одан әртүрлі нәрселерді қарау деген нәрселер көбейіп кетті. Сол мақсатта бізде балаларға түсіндірме жұмыстар жасадық, бос уақытты және интернеттегі уақытты тиімді пайдалану деген тренингтерді өткіздік. Сонымен қатар енді жас отбасыларға, жаңадан үй құрып жатқан отбасыларға әрдайым психологиялық тегін кеңестер өткіземіз. Отбасы күндеріне арнап, біз арнайы осы әкелер одағымен бірлесіп, үлгілі отбасылармен сұхбат жүргізіп, оны өзіміздің каналдарымызға қосып, жастарымызға үлгі етіп көрсетеміз. Мансия Есекеева көп балалы отбасында дүниеге келген. Балалардың үлкені әкесі Көкше тазалық мекемесінде, анасы бала бақшада еңбек етеді. Отбасымызда 4 баламыз, ата-анам бар, және әжем бар, бәріміз бірге тұрамыз. Өзімнен кейін із басып келе жатқан сіңілім бар, одан кейін екі інім,
мектеп оқушылары. Сіңілім Шоқан Уәлиханов университетінде, медицина факультетінде оқып жатыр. Осыған дейін медицина колледжінде білім алып, қазіргі уақытта жоғарғы білімін алып жалғастыруда. Інілерім мектепте оқиды, және үлкен інім күреске қатысады, грек-рим күресінен чемпионаттарға қатысқан, жүлделі орындары бар. Ал кішкентайыным енді ол бізде интеллектуалды жағынан дамыған, робототехника сайыстарына қатысып, сол қазіргі уақытта кванториумға робототехникаға барады. Болашақтың кілті елдің ертеңі білімді жастар. Жастар табанды еңбек етіп, еліміздің өсуіне белсене араласу арқылы ғана жетістікке қол жеткізе алады. Тәуелсіз ел мұраты жастардың білімі мен біліктілікке талпынып, әрекеттенуін, еңбектеніп өсуін талап етеді. Ол үшін ел жастарына қолдау көрсетіп, олардың лайықты еңбек етуін қамтамасыз ету баршаға ортақ міндет.